Бұған дейінде өз өнімдерін арзандатылған бағамен сатып келген медтехника дүкені тағы да акция жариялады. Ресейдің Еламет зауытының магнитті толқынмен емдейтін құрылғылары 4 күн бойы өндіруші зауыттың бағасымен сатылымға шығарылуда. 101 ауруға ем болатын медициналық жабдықтар туралы тілшіміз әңгімелейді. Ресейдің Элатом қаласында өндірілген бұл жабдықтардың тиімділігі уақытпен дәлелденіп, көпшіліктің көңілінен шығып үлгерді. Негізінен физиотерапевтік емді үйде қабылдауға арналған құрылғылар еш зиянсыз, қолдануға ыңғайлы. Алмак 01 деп аталатын мына құралдың өзі 49 дертке шипа. Қан қысымының жоғарылауы, қант диабеті, жүйке аурулары, тіпті күйік шалған кезде де асқазан, ішек, тамақ пен өкпе суықтағанда да таптырмайтын жабдық болып есептеледі. Аппарат Алмак 02. Алмак 02 – магнитті терапевтік құрылғы. Оны стационарлық мекемелерде және үйде қолдануға болады. Мысалы, остеохондроз, сары ауру, қан қысымының жоғарылауы, жүйке жүйесінің аурулары тағы сол сияқты 100-ден аса ауруға ем. Мұнда сонымен қатар бас ауруларының барлық түрлерін биомагниттік өріспен емдейтін диамак құрылғысы да бар. Бұл құрылғылардағы магниттік өрістің пайдасы сол, қанның құрамында оттек алмасу процесін жақсартып, дертіңізді жояды. Әбдісаттар Мұстанұлының жасы 69-да, Қызылорда облысы Шиелі ауданынан мавит құрылғысын сатып алмақ болып арнайы келген. Нақты қолдану тәртібін көрсетіп берді маған. Соны қалай пайдалану? И сонан кейін оның жағы ішінде магниті бар, жылыту процесі бар, сонан кейін массаж вибрациясы бар, солардың қалай істеу мәселесін көрсетіп түсіндіріп келді. Бұдан өзге құлақ мұрын ауруларын емдейтін унилор, ерлер мен әйелдердің жыныстық суықтау дерттеріне дауа табатын стимел жабдықтарды алдағы 4 күн бойы үстемесіз зауыт бағасымен сатылмақ. Медтехника дүкенінің мекенжайы Шымкент қаласы Республика даңғылы 26 үй, электрон аялдамасы, байланыс телефоны 56 36 24. Нұрмахан Кенжехан, Батыр Оразбеков, Қанат Ноғайбаев, оңтүстік ақпарат.